Сіздің соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Бұрын осы сұраққа екінің бірі мүдірмей жауап беретін. Қазір кітап оқитын оқырман сиреп барады. Бұған түрлі электронды құралдардың дамуы да кедергі. Дегенмен мамандар кітап оқу мәдениетін сақтап қалу маңызды дейді. Сонда қайта кітап оқуды қалай бастаймыз? Бұл сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрді. Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті Қуат Еженбеков кітапты жастанып оқитын жастардың бірі. Бүгінде ол Жан-Батист Мольер, Шекспирдің туындыларын тіпті Астананың ең ірі ұлттық академиялық кітапханасынан да таба алмай жүр. Дүкеннен сатып алуға студенттің қалтасы көтермейді. Қуаттың айтуынша, бүгінгі баспалар мен кітапханалар оқырманның сұранысын қанағаттандыра алмайтын көрінеді. Дүниеге кітап келу мүмкін. Соның тұсаукесері ашылады, біз оған барамыз, жарнамадан көреміз, телевизордан да көреміз, жаңалықтарынан да естейміз. Бірақ ол кітапты бір жұмадан кейін кітапхана келсек таба алмаймыз. Қашан келеді десе білмейміз. Мырзатай Жолдасбековтың өмір бойғы жинаған байлығы осы кітапханада. Мұнда 8000 дана кітап қоры бар. Дәл қазір бұл кітапхана ұлттық галереяға қарасты мекемеде уақытша орналасқан. Енді осы кітаптардың қызығын жас ұрпақ көру үшін Абай, Төлеби атындағы әдеби мектептер ашылса, және оған Әбіш, Төлен секілді әдебиет абыздарының жеке қорларындағы мол кітаптар қойылып, сосын өзімізде бас көз бола едік дейді ғалым. Осыны ойлансаң, түнеқің төртке төрт бөлінеді. Қазір қарасам, балалардың бәрі жатып алдына техника. Мына кітаптан да, ата-баба жасаған асыл мұрадан да қолын үзбеу керек. Ал сіздің соңғы рет оқыған кітабыңыз қандай деген сауалға жастар былай деп жауап берді. Қазіргі уақытта уақытым көп емес. Сондықтан ақтарып кітаптарды оқығанша маған ғаламтордан электронды кітаптардың алып, және бос уақытында сол телефонмен және планшетпен оқу жеңіл. Ең соңғы оқыған кітабыңыз қандай қазақ тіліндегі? Ән соң Бейімбет Майлиннің «Коммунист Раушан Берен Шуғаның бәлгісі» деген книгаларын оқыдым. Шынымды айсам, мен кітапқа көп сүйенбеймін, интернеттен жай қараймын. Мәдениет және спорт министрлігінің мәліметіне сүйенсек, жыл сайын 800 мың дана кітап басылып шығады екен. Алайда осынша еңбекпен шыққан кітаптар көбіне оқырмандардың қолына емес, сөрелерде тұрып ескіреді дейді мамандар. Аптасына бір рет келіп, балалармен бірге кітап оқыса, өте тамаша мүмкіндік болар еді. Жалпы бұл проблема бүгінде біздің елде ғана емес, әлемнің де басты мәселесіне айналған. Мысалы, испандар Габриэль Гарсия Маркестің 100 жылдық жалғыздық романын оқыту үшін жалпы халықтық марафон ұйымдастырған. Қазір мұндай шара біздің елімізде де белсенді түрде өткізілуде. Мысалы, 8-ші жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан «Бір ел, бір кітап» акциясы бойынша биыл жазушы Сайын Мұратбековтың «Жусан иісімен» басында «Үшқараның» атты шығармаларын жаппай оқу белгіленген. Бұл шара оқырмандар қауымының белсенділігінің жоғары екендігін көрсетті. Лаура Бекжігіт, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық арнасы.